енді мопедтерді тіркеу және оны басқаратындарға жүргізуші куәлігін алу міндеттелді бүгін президент жол қауіпсіздігін цифрландыруға қатысты заңға қол қойды нақтылап кетейік 16 жасқа толғандарға ғана мопед басқару құқығы беріледі сонымен қатар мопедтерді де міндетті түрде техникалық байқаудан өткізуға жет, бұған дейін ішкі істер министрлігі құжат күшіне енген сәттен бастап мопед жүргізушілеріне тіркелуге алтай ай уақыт берілетінін айтқан